Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin ve la udvana illa alal zalimin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Kasiyetli cuma günü alışakından basıp gelgen kadamlarımızda Жаратушы Жаббар иемиз сауаптан жазсын. Биылғы 2023 жылды бас муфтидің бағдарлық баяндамасында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ислам және ізгі қоғам деп жариялаған мәлімдеді. Шындығында қоғам тұрақты болу үшін қоғамның қауіпсіздігі, тыныштығы қамтамасыз етілу үшін ізгі қоғам құру, қалыптастыру өте маңызды. Біздің ислам діні бұл қоғамдық негізге құрылған дін, қадірменді бауырлар. Ислам діні жекелеген адамның құлшылық, ғибадатын реттеп қана қоймайды. Сонымен қатар жалпы осы адамзат өмір сүретін қоғамда сол қоғамды ізгілікке, адалдыққа, әділеттілікке үндейді. Алла Тағала Құранда әстағузу билла я айюханнасу инна халақнакум мин закари ва унса ва жаалнакум шуъуба ва қабаила литаарафу инна акрамакум индаллахи атқакум деп баяндайды. Әй адам баласы, шүбәсіз сендерді бір ер, бір әйелден жараттық. Сондай-ақ бір-бірлеріңді тануларың үшін ұлттар мен руларға бөлдік, дейді. Енді осы Алла Тағаланың осы бөлгеннен кейін, осылардың ішінде ең Құдайға жақыны кім деген сұраққа Алла Тағала аяттың жалғасында өз жауап береді. Алланың қасындағы ең ардақтыларын, тақуаларын дейді. Ана ұлттың мына ұлттан үстемдігі жоқ. Кіші жүздің, ұлы жүзден, ұлы жүздің, орта жүзден жаңағы артықшылығы жоқ Құдайдың алдында. Құдайдың алдында ең ардақты болған ұлт, ең ардақты болған үммет, ең ардақты болған ру, ол Құдайға жақын болған, тақуалық танытқан пенде дейді. Міне кейде қоғамның ізгілігін бұзатында осы мынау жаңағы өзіміздің осы ізгі қоғамды қалыптастыруда кедергі болатын нәрсе, қадірменді бауырлар, құрметті жамағат, осы жаңағы өз ұлтымызды басқа ұлттан үстем қойып, оны төмендетіп, яки мынау осы руға басқаға бөлініп, жік-жікке бөлініп жату. Кейде осы әлеуметтік желіде бір рудың бір жаңағы қазақты тек қана құрушы сол сияқты қылып, аман алып қалған, тек батырлар солардан шыққан сияқты қылып, жаңағы бірінен бірін жаңағы мадақтап жататын, және оған тек қана сол рудың ғана жаңағы азаматтарын лайк басып жататыны, бұл өкінішті. Өйткені бұл қазақты ұлт ретінде ұйыстыруға кері әсерін тигізетін әрекеттер, құрметті бауырлар. Құранда Алла Тағала мына осы бұйрықтардың көбісін жеке адамға емес, көпшілікке бұйырады. Уа ақимус салата ва атуз зака. Абдулла, сәрсенбай намаз оқы, зекет бер демейді. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер дейді Алла Тағала. Я айюханнас, я айюхалладина аману. Ей адам баласы, ей иман келтіргендер деп қарап отырсаңыз, бұйрықты көпше түрде айтады. Өйткені, құрметті бауырлар, көпшілікпен, қоғаммен орындалған амалдардың сауабы көбірек болады. Жамағат намазының өзіңіз білесіз сауабын. Қазақ көппен көрген ұлы той деп бәлкім осындай істерді меңзеп айтса керек. Пайғамбарымыз өзінің бір өсиетінде Әл-мүмінул ләдина юхалитун наса ва йасбиру аля адакум хайру минан нас ла юхалитун наса ва ла йасбиру аля адакум. Адамдармен
араласып, қарым-қатынас кезінде оған біреудің көрсеткен оғаш әрекеті, яки жаңағы көрсеткен жәбіріне, зәбіріне сабыр еткен мүмін салыстырмалы түрде айтып атыр. Енді жұртпен араласпайтын, оған қарым-қатынас жасаған кезде көрсеткен зәбірге, жәбірге жаңағы шыдамдылық танытпайтын мүміннен әлде қайда артық дейді. Бұл мына қоғаммен араласудың маңыздылығын көрсетіп отыр. Иә, ағайынмен араласпай, той жиында төбе көрсетпей, өлім жітімге бармай, ешкімнен жаман сөз естімей әдемі адам болып отыруға болады. Бірақ сол қоғамға араласқан кезде сізде проблема пайда болады ғой. Өйткені сізге біреудің сөзі ұнамайды, жаңа біреудіге сіздің сөзіңіз ұнамайды, яки ісіңіз ұнамайды деген секілді. Сол үшін жәбір көрсететін іс-әрекеттер, яки сіздің көңіліңіз қалатын сөздер айтылуы мүмкін. Бірақ соған қарамастан қоғаммен араласудың мына жерде несін түсіндіріп жатыр құрмет бауырлар, маңыздылығын айтып жатыр. Иә, кез келген қоғам қадірменді бауырлар, қоғамның өзінің өмір сүру бір дәстүрі, үрдісі болады. Сол мынау ғасырлар бойы адамның өзінің қоғамның өмір сүру мәдениеті өзінің жаңағы ғасырлар бойы қалыптасқан құндылықтарына бейімделеді. Сол құндылықтарға бағынбаған кезде адам не болады? Өзін де, өзгені де құрдымға кетіреді. Мысалы, мұсылман елдерінде, мына Орта Азияда біздерде ата-ананы сыйлау, дастарханды аттамау, мысалы, нанды жаңағы оңғаратып қою, осы секілді өзіміздің қалыптасқан құндылықтарымыз бар. Қызға қырық үйден тыю деген сияқты да, көптеген өзіне тән құндылықтар бар. Міне осыны кей жағдайларда ана басқа елдерге барып келіп, ол елдерде біздің салтымыз, біздің ұстанымдарымыз оларда жаңағы басқаша болып, оны алып келген кезде біздің қоғамда оны қабылдамайтын жағдайлар кейде орын алып жатады. Міне сондықтан осы қоғамдағы қалыптасқан өзіміздің ата-бабаларымыздан қалған салт-дәстүрімізді, өзіміздің дінімізді, өз құндылықтарымызды сақтаған кезде ізгі қоғам сол кезде қалыптасады. Ал енді осы ізгі қоғам құруға негіз болатын қандай құндылықтар бар? Бүгін біз соны аз кем құрмет бауырлар соған тоқталайық. Оның біріншісі, ислам қашанда қоғамды сауаттылыққа үндеп келді. Өздеріңіз білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның келуімен қараңғылықтың бұлты сейілді. Пайғамбарымызға әр түрлі ақиқатты үйрету үшін, көрсету үшін Алла тағаланың аят түсті. Сол аяттың ең бірінші түскені, ең алғашқы бұйрық қандай еді? Иқро бисми роббикал лази халак. Халакал инсана мин алак. Иқро ва роббукал акрам. Әлләзі әлләмә біл қалам. Әлләмә әл-инсана мәләм яғлам. Оқы, сені жаратқан Раббыңның атымен оқы деді. Қараңызшы, оқы, Раббың аса ардақты. Ол қаламмен жазуды үйретті. Адамға білмеген нәрселерін білдірді дейді. Біздің осы мынау кезіндегі алаш зиялылары, ұлт көсемдері, біздің ағартушы ғалымдарымыздың барлығы кезінде ізгі қоғам құру үшін, қоғамның саналысына сілкініс беру үшін не маңызды деп білді? Оқу, жастарды оқу, білімге баулу керек деді. Ыбырай Алтынсарин бабамыз не деді? Бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықласпен тоқылық деді. Әрине бұның біз оқыған нұсқасында бұлардың көбісі түсіп қалған еді. Соларда не деді? Істің болар қайыры бастасаңыз Аллалап, оқымаған жүреді қараңғыны қармалап дейді. Мұны қараңыз, қашанда қай қоғамда да қарап отырсаңыз, мынау білім ғылымнан қол үзген жағдайда ол қараңғылықты қармалап қалады деп отыр. Сол кездегі мынау жастар, балаларды оқыту кезінде солардың санасына сілкініс беру үшін осындай шумақтармен олардың санасына сілкініс беруге тырысты. Сол сияқты да ислам дінінің алғашқы бұйрықтары, құрметті бауырлар, оқы деп басталды.
Bilim al. Өйткені қарап отырсаңыз, кез келгеніміз ең бірінші мектептің табалдырын аттаған кезде білім бірінші қалам ұстатып қолымызға не үйретті? Жазуды үйретті. Өйткені жазуды үйрену, оқуды үйрену сол кітап әлеміне, білім әлеміне, ғылым әлеміне жасайтын алғашқы қадам. Пайғамбарымыздың тәлімін алған сахабалар да осы жолды ұстанды. Ибн Аббастан бір Басрадан келген бір жолаушы сұрапты. Дүние артық па, білім артық па деп. Sonda İbn Abbas bilim artık dedi. Onu kalay dalil değilsin degen kezde İbn Abbas aytdı. Dünya firavunların mirası. Bilim bu paygamberlerin mirası. Dünyanı Allah Teala kez gelgen adamga kez gelgen kuluna beret. Al bilimdi özünün süyben kuluna beret. Dünyanı cümsağan sayın azayat. No, dünyası var adamın kide canağı Otbaslık bütçet olsun, başka da cumsağan gezde, yaki canağınday kömek kürtütken gezde şırıldaytın sol koyu ol, azay iparatır koyu ol. Al bilim, cumsağan sayın ol azaymayıp kersinşe arta tüsüt dey. Kıyamette dünyanın kaydan tapkanından, kayda cumsağanından suralat adam dey. Al bilimde onu algan sayın, alganından da, onu cumsağanından da, bürüge üretkenliğinde nesliydikin, керісінше сауапқа кенеледі дейді. Міне, білім, ғылымға біздің ата-бабаларымыз да ислам діні де үндеді. Кейде осы мынау білім ғылымды тежеп тұрған елдегі ғылым саласы бойынша жаңалықтардың ашылмай жатқан исламнан дін қызметкерлерінен көргісі келетіндер бар өкінішке орай. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай, алғашқы аят оқы деп түссе Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özleriniz bilesizler. Kibir soğuklarda tutkunga tüskendirdin işindeki oku, jazu biletindirge ne deyip şart koydu? Öy kepildikke belen akşa berip, deyip basına kepildikke akşa sorağın yok olardan. Olarga aittim bana, on oku, jazu da bilmeytin adamdı üretti, basına azattı kalıp bete ber dedi. Mine, sonduktan kide osu İslam'da, jastardın arasında, jamağattın, yeldin arasında bir bir kubuşuk kılıp kürsetkisi keletindir, osunday tesillerde koldan kısı kilet. Bırak köz aşıp, kökregi oyau adam, bunday janağı aldamış sözlerge aldanbayt dep senemiz. İslam eş uaqta bilim, ğılımdı şektegen emes. Bul ekeu egiz ugum. Janağı jay gana naleti mınau taksi şakıratın bolsan prilajinenin özü şeteldik prilajineler. Kazakstandıgın aşığına sağan kim tosqaulı bolup atır? İmam kolunu ustap tur ma? Aşpa kuna bolat dep otur ma? Bilimin sanan jeti ma aş? Sonduktan belen jıl boldı jaña osını şektep otur degen söz kadırmendi bawırlar bunu İslam men baylanıstıru yaki jañağı osı osı arqılı dinni karalauğa tırısu kadırmendi bawırlar bul äste dürüs emes. Ekinşi mäsele İzgi qoğam qurudağı İslam'nın ısınatın, ısınıp kelgen kundılığı bul qoğamının jalqaulıkpen küresuwi. Jalqaulıkta Kur'an'da Allah Ta'ala 200 münafıktın sifat retinde bayandağan. Allah Ta'ala Kur'an'da Estağfirullah وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاوُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ إِلَّا قَلِيلًا Kaşan olar namazga tursa жалқауланып тұрады дейді. Адамдарға көрсету үшін оқып, олар Алланы өте аз еске алады дейді. Міне, еріншек, жалқау адамдардың сипатын айтып жатыр Құранда Алла Тағала. Бұл жалқаулық дерті деген, бұл қоғамдық дерт. Бұл жаңағы бір істі жасау кезінде жалқау адамның мың түрлі сылтау айтып, еріншектің ертеңі бітпес деген әрекет танытады. Абай атамыз өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз дейді. Міне осы еріншектікті бес дұшпанның біріне қосып отыр. Сөйтіп өзінің қара сөзінде бұны кішкене түсіндіріп былай дейді. Күллі адам баласын қор қылатын үш нәрсе бар дейді. Содан қашпақ керек. Оның әуелгісі надандық, екіншісі еріншектік, үшіншісі залымдық деп білерсің дейді. Осының ішінде тақырыпқа қатысын айтайық, еріншектік күллі дүниедегі өнер дұшпаны дейді.
талапсыздык, жигирсиздик, уятсыздык, кедейлик бәрі осыдан чыгат дейді. Көрдіңіз ба? Бір нәрсені, бір өнерді, кез келген нәрсені игеру үшін адам не істеу керек? Ол жолда машықтану керек. Мысалы, күреске баратын адамның өзі сол бір күрес тәсілін бір екі залға барған кезде үйреніп ала алмайды ғой ол. Ол қанша тер төгу керек? Жаңағы ол сол приём шығу үшін ол қанша марет жаңағы өзінің бірге күресетін адаммен соны жасап үйрену керек. А еріншек адам ол тәсілді үйрене алмайды. Сол сияқты кез келген қараңыз, мына жердегі жаңағы оның бойынан мынау жаңағы талапсыздық, адамның жігерсіздік, ұятсыздық, кедейлік осының барлығы қайдан шығады дейді? Еріншектіктен шығады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің дұғасында Аллаһумма инни аузу бика минал аджзи вал касал деді. Я Раббым, өзіңе әлсіздіктен және жалқаулықтан сақтай көр деп сыйынамын деді. Міне пайғамбарымыздың дұғасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның заманында көпшілігіміз білетін ол тақырыпқа қатысты болған соң бүгін айта кетейік. Бір кісі келіп көмек сұрайды, береді. Бір неше рет сұрайды, бір неше рет көмек сұрағаннан кейін айтады оған. Сен үйіңде не бар сататын? Сатуға жарайтын үйіңде не бар дейді. Әлгі бір ыдыспен бір төсенішті алып келеді. Пайғамбарымыз осылай оны жағы қолына ұстап тұрып айтады, мынаны кім қаншаға сатып алады дейді. Біреу тұрып бір сахаба айтады, бір дирхамға сатып алам дейді. Басқа да бұдан да жоғары бағаға сатып алушы бар ма дейді. Тағы бір сахаба екі дирхамға сатып алам дейді. Сөйтіп әлгіні екі дирхамға сатып, бір дирхамға айтады, ана көмек сұрап келген кісіге, отбасыңа азық түлік апарып бер, бір дирхамға балта сатып алып кел дейді. Балта сатып алып келгеннен кейін пайғамбарымыз оған өзі сап жасап, әлгі балтасын саптап беріп айтады. Енді сен осымен барып жаңағы неге барып тауға барып отын шауып, соны сатып 15 күннен кейін маған кел дейді. Әлгі кісі 15 күннен кейін жағдайы түзелген, үйде азық түлік апарған әдемі киімдермен пайғамбарымыздың алдына келеді дейді. Сонда Алла елшісі әлгі кісіге адамдардан сұрап, қиямет күні қарабет болғанша сенің осы жағдайың, осы ісің дұрыс емес пе дейді. Осы жақында бір киноның несінен байқап қалдым, бір сериалдан. Жаңағы достары кездесіп жатыр, бәлен бай жыл кездеспеген кездеседі, сөйтіп айтады, қайда істейсің? Прокуратурада, акиматта, бәленде, төленде. Кейін білсе, ондай қызметте емес, әркім қарапайым жұмыста істейді екен да. Сонда кейде шындығында мына қарапайым жұмысты кейде бір арланатын, соны айтуға намыстанатын жағдайлар, сондай азаматтар болады да. Адал еңбек болатын болса, оның ешқайсысы арланатын, ұялатын нәрсе емес. Ең бастысы сіз ұрлық жолмен, арам жолмен еңбек тауып жүрмесеңіз, оның барлығы сіз үшін, сіздің отбасыңыз үшін, сіздің ақыретіңіз үшін қайырлы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына қолдары күс-күс болған адамға не деді? Міне соны мақтады. Сондықтан біздің дініміз мынау жаңағы слактивистер деген бір термин бар екен. Диван батырлар дейді. Диван белсенділер. Әлеуметтік желіде отырып түрлі нәрсені жаза беретін. Біздің дініміз оны үндемейді. Біздің дініміз адал еңбек тауып қоғамға пайдалы болуды үндейді. Қадірменді бауырлар. Сондықтан мынау құлшылығымыз, ғибадатымызды жасаған кезде шариғаттағы түсінік бойынша ертең дүниеден өтетіндей құлшылық жасауымыз керек екен. Ал енді дүние тіршілігін талап еткенде мына дүниеде мәңгі қалатындай жаңағы дүние тіршілігін талап ету керек, сол жолда еңбектену керек дейді. Біздің ізгі қоғам қалыптастырудағы үшінші мән беретін мәселеміз бұл аманатқа қиянат жасамау. Өйткені аманат болмаған қоғамда, аманатқа қиянат жасалған қоғамда ізгілік жайлы айтудың өзі артық болады. Аманатқа қиянат жасалып жатса, кісі ақысы, ағайынның арасы бұзылып жатса, онда ол жерде біз ізгі қоғам құрамыз деп қадірменді бауырлар айта алмаймыз. Адамның өмірі, өмірінің ішіндегі барлық нәрселер аманат. Біздің отанымыз, біздің тіліміз, дініміз, біздің діліміз, барлығы, біздің кәсібіміз, біздің балашағамыз, атанамыз, ағайынымыз, бұның барлығы аманат.
Kur'an'da Allah Teala İnallaha ya'murukum en tuaddul emanati ila ehliha ve iza hakamtum beyne'n nasi en tahkumu bil adli. Şin meninde Allah Teala senderge amanatlardı öz yerlerine tapsurularındı buyurdu deyin. Amanatqa aldınız ba bir zatı onun özünün yesine tapsurudu beruudu onu tapsırdı deyin. Adamlardan arasında hükümet etin bolsaŋdar onda adillikpen hükümetimdir deyin. Mine al endi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özünün vasiyetinde sağan bir nerse amanat etilse sol amanatı sau salamat küyünde onu vaqt saat jigit ketkende onu iyesine qaytar deydi. Toliq qaytar onu deydi. Al endi sağan biri qiyanat jasasa onu taspen urganda aspen ur deydi. Oğan qiyanat jasama deydi. Mine amanat meselesi. Amanat bu iman men amanat sözü bir tübürden çıkan bu emana degen sözden çıkan. Kadırmendi bağırlar. Yani osu müminin boyundağı amanatçılık kasiyeti onun Kudayga degen imanının jemisi. Kadırmendi bağırlar. Sonduktan osu Allah Tağala'nın sizben bizge bergen osu ülken nığmeti Müslümançılık nığmeti sol Müslümanlık kasiyetleri boyumuzdan joğaltıp almayıp Hazreti Omar'ın halifalığının tusunda bilesiler tünde jañağı halktın jağdayın tınıs tirşiligin bilüü üçin jañağı jüpünü kiyinip alıp aralap körüp jüretin edi. Sonda bir üydün kasından ötüp baratqanda anası men kızının äñgimelesip jatqanın kulağı şalıp kalıp tıñdaydı. Sonda kız aytıp jatır eken mınau sütke anası süt satat sütke su qosıp jatır. Bunu Жаңағы Хазіреті Омар бұдан халифа тиді емес пе? Бұны неге қосамыз? Бұны қоспасаңызшы десе, әлгі кісі айтады, "Ей, түннің жарымында Омар қайдан бізді көріп тұр дейсің?" дейді. Сонда ана қыздың даналығы қыз айтады анасына, "Халифа Омар көріп тұрмаса да, ұлы жаратушы Жаббар иеміз Құдай көріп тұр ғой" дейді. Көрдіңіз ба? Қыздың тақуалығы, даналығы. Кейін таңертең Хазіреті Омар әлгі қыздың тақуалығына, даналығына тәнті болып, өзінің Асым деген ұлына некелеп жаңағы қызды алып берген екен дейді. Міне, аманат, құрметті бауырлар, ол көруі біреудің, яки жаңағы ол жерде куәгердің болуы болмауы шарт емес. Кейде сот процесіне дейін барып жатады. Өйткені жаңағы рәсімдемегенде бір-біріне сенген ағайын болуы мүмкін, дос болуы мүмкін, әтір жаңағы намазхан ретінде сенген болуы мүмкін. Кейін бірақ жаңағы ешқандай қағаз жоқ, куәгер жоқ деп кейде сол аманаттарға қиянат жасалып жататын жағдайлар болады. Бұл барлығымыз осы жаңағы мына жаңа Қазақстанда бір жаңа қоғамды көргіміз келеді. Ол өздігінен бола қалмайды ол нәрсе, құрметті бауырлар. Ізгі қоғамды құру үшін әрбіріміз аманатты өз деңгейімізде сезініп, сол аманатқа қиянат жасалмаған кезде сіз бен біз күткен қоғам, ізгі қоғам сол кезде ғана салтанат құрады. Соңғы мынау соңғысына барынша қысқаша тоқталуға тырысайын. Бұл енді қоғамдағы жанашырлықты, бауырмалдықты арттыру. Иә, мынау өткенде карантин болған кезде барлығымыз онлайнға өтіп кеттік те қарым-қатынас үзіліп қалды ғой. Сонда қаншалықты туыстың жақындығын, ағайынның жақындығын, доспен араласу, жалпы бір шәугім шайды бірге ішудің қаншалықты маңызды екенін түсініп қалдық. Міне сондықтан осы қоғамдағы тұрақтылық болу үшін бір-бірімізге деген бауырмалдық, жанашырлық және мынау кешірім болған кезде қадірменді бауырлар біз көп нәрсеге қол жеткіземіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям "Әл-муслиму мен салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи" дейді. Мұсылман басқа бір мұсылманға тілімен де, қолымен де зиян келтірмеген адам дейді. Міне осыны біз қалып жаңағы жүзеге асыра алған кезде біз сіз бен біз күткен ізгі қоғам жүзеге асырылады. Әл-Фараби бабамыздың қайырымды қала тұрғындары деген трактаты бар. Осы да ізгі қоғам қалыптастырудың бір жаңағы үлгілерін айтуға сол жерде барынша бір жан-жақты жазуға тырысқан. Сол жерде қайырымды қаланы неге ұқсатқан? Әл-Фараби бабамыз дені сау,
бойында міні жоқ адамға ұқсатқан. Көрдіңіз ба? Өйткені сол жаңағы денсаулығы жақсы болған, бойында мінез құлқы дұрыс болған адам ол отбасында да бір орын табады. Сондықтан мына ізгі қоғам қалыптасу үшін қайырымды қала, жалпы осындай жаңағы ел жақсы көретін қалаға, елге, үмметке, жамағатқа айналу үшін адамдардың барлығы сау болу керек. Адамдардың барлығының мінезі бір-біріне деген кешірімді, бауырмал, жанашыр болу керек. Міне осы кезде қадірменді бауырлар, жаңа Қазақстандағы сіз бен біз күткен ізгі қоғам қалыптасады. Алла баршамызға осындай қоғамды салтанат құратын қоғамды көруді нәсіп етсін. Сол жолда еңбектеніп, адал еңбек жасап, аманатқа қиянат жасамай, бір-бірімізге бауырмалдығымызды, жанашырлығымызды арттыруды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана ан алхамдулиллахи рабил аламин ва саллаллаху тааля аля хайри хулқихи мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллаху акбар.